Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз сіздермен қарапайым, бірақ өте дәмді тағам макароны по-флотски дайындаймыз. Бұл тағамды дайындау өте оңай, әрі тойымды және дәмді. Сонымен қатар бар жоғы 20 минутта дайын болады. Бізге қажетті заттардың тізімін описание бөліміне жазып қалдырып кететін боламын, және де дәл қазір экраннан көре аласыздар. Алдымен ыдысымызға су құйып қайнатамыз. Бұл суда біздің макарондарымыз піседі. Пиязды ұсақтап турап аламыз. Бір кішкене көлемдегі сәбізімізді терканың ұсақ жағынан өткізіп аламыз. Қуыратын табамызды қыздырып аламыз. Табамызға топленое масло немесе кез келген өсімдік майын қосамыз. Майымыз қызғаннан кейін ұсақтап туралған пиязымызды салып 2-3 минут уақыттай жұмсарғанша қуырып аламыз. Пиязымыздың үстіне дайын фаршымызды салып қуырамыз. Фаршымыз дәл осылай қуырып болып қалғаннан кейін сәбізімізді салып 1-2 минут бұқтырып аламыз. Қайнаған суымызға лавровый лист және 1 ас қасық тұз саламыз. Үстіне 250 грамм макаронымызды салып, макаронымыз піскенше қайнатып аламыз. Фаршымыз қуырылып болып қалды. Енді 1 ас қасық томат пастасын саламыз. Томат пастасын 1-2 минуттай қуырып аламыз. Үстіне 1 түйір сарымсақты чеснокодавкадан өткізіп, немесе майдалап турап қосамыз. Үстіне кориандр және қара бұрыш қосамыз. Дәміне қарай тұз қосып, жақсылап араластырамыз. Макарондарымыз қайнап жатқан судан 2 ожау су қосып, бетін жауып, тағы 5-10 минутқа қалдыратын боламыз. Бұқтырған кезде астын жай отқа қоямыз. Суы азайып қалып жатқан кезде қажетінше үстіне су сімелесеңіздер болады. Фаршымыз пісіп дайын болды. Енді осы фаршымыздың үстіне пісіп дайын болып тұрған макарондарымызды саламыз. Жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін бетін жауып, тағы 1-2 минутқа бұқтырып алатын боламыз. Біздің дәмдеушіміз етіміздің дәмі макаронымызға сіңіп, дәмдірек бола түсетін болады. Енді макарон по-флотски дайын. Бетін көк шөппен безендіріп, дастарханға ұсынсаңыздар болады. Дайындалу жолы өте қарапайым, бірақ өте дәмді болып шығады. Осы рецепті қолданып көріңіздер. Пікірлеріңізді қалдырып, арнама тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздерге іске сәт, астарыңыз дәмді болсын.